Салтанатты шараға аудан әкімі Алмагүл Қадыралина және ауыл тұрғындары қатысты. Медициналық нысан жеке кәсіпкер есебінен салынған. Осы ауылдың тумасы Серік Жүнісов тәуелсіздік тойы қарсаңында ауылға осындай тарту жасап жерлестерінің көңілін көтеріп тастады. Идея пришла. Бұл ой маған 2020 жылы келген болатын. Әлемді жаппай індет жайлаған тұста біздің ауылдан да көп науқастар шықты. Мен де ауырдым. Сонда мен өзіме егер жазылып, аяққа тұрып кетсем, міндетті түрде медициналық нысан салам деп уәде бердім. Міне сол уәдемді орындадым. Лазовой ауылында шамамен 700-ге жуық тұрғын тұрады. Соның 577-сі ауылдық емханаға тіркелген. Олар осы уақытқа дейін тозығы жеткен, сыры кеткен ауылдық медициналық орталыққа жүгініп келген. Енді тұрғындар заманауи қондырғылармен жабдықталған жаңа емханада ем алады. Өте қуаныштымын осы лап ашылғаны үшін. Адамдардың денсаулығының байланысты туралы сол алғыс айтқым келеді. Серік Шаяпович ағамызға көп-көп рахмет осы папақ жасау үшін. Тек қана денсаулықтарыңыз мықты болсын. Иә, медицина саласына мемлекет тарапынан қолдау зор. Пандемия тұсында ол қолдау тіпті еселене түсті. Осы жылы жергілікті ауруханалардың техникалық базасын нығайтуға қазынадан 2 миллиард теңге бағытталған. Ал алдағы жыл тағы 2 медициналық нысан пайдалануға беріледі деп жоспарланған. Абзал Азаматұлы, Әсел Жанабергенова, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.